Экранның сол жағын жоғарында фотоаппараттың сурет тұр. Соны басамыз. Дайын суреттеріңіз тұрса, кіреміз дайын суретке. Мысалға, мынау. Көрдіңіздер ма? И мен дайын суретке не деймін? Мен міне дайын сурет. Мен осы суретті сторисқа шығарғым келеді. Не істеймін? Мына жерде қазір қысқа нұсқа түсіндіре кетейін. Аны бассаңыздар міндетті түрде жазуға болады. Мысалға, инфо бизнес сабағы. Шынымен де инфо бизнес сабағына барған болатынмын. Көрдіңіздер, мынандай болып қалды да, маған бұл ұнамай тұр, ақ болған. Оның түсін таңдай аламын. Менің сүйікті түсім фиолетовый десем. Енді маған ол инфобиз көрінбей тұр, жоғарыдағы сол жақта аны бассаңыз, оған еще артына фон береді. Қараңыздар, енді міне әдемі болды. Енді бұл жерде отметить деген болады. Мысалға, упоминание деген. Мына жерде көрдіңіздер ма? Мына 4 бұрыш смайликті бассаңыздар, упоминание дейді. Бұл жерде кімдір упоминать ететін? Жұлдыз Ақболаттыр, иә, мысалға, атақты блогер, менің ұстазым. Жұлдыз Ақболат. Міне, могу вот так нетуге. Бүйтіп үстінен бассаңыз, цветтер өзгереді, көрдіңіз ба? Маған мысалы керек емес десем, мусоркаға удалить етіп тастаймын. Тағы да бассаңыздар, мына жерде қараңыздар, упоминание, хэштег қойсаңыздар, вот, опрос жасасаңыздар. Опрос деген мысалы қара. Ұнай ма деп сұрақ қойсам, мына жерге иә, мына жерге жоқ. Бұлай да қойып қоюға болады. Одан кейін мысалы қараңыздар, опрос дейді, найти дегенді бассаңыздар, мысалға стрелка десең, или там машина деп жазса, машина алдым, бірден келе машинаның суретін қойғыларың келсе, машина деп іздесе, мысалы, мынаны Жигулик алайын. Сол сияқты. Мына жерде можете маскаларды применить. Бетім жаман болып тұр, әні болып тұр, міне болып тұр десеңіздер, можете тут применить. Осылай көріңіздер, суреті қалай өзгереді.